Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Гаухар. Бүгін үй жағдайында қаймақсыз жасалатын зебра бисквитін жасаймыз. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап, лайк басуды ұмытпаймыз. Бірінші кезекте жұмыртқаға қантты қосып, миксердің көмегімен жақсылап шайқап аламыз. Миксер болмаса, қыздар венчиктің көмегімен де шайқап алуға болады. Бірақ бізді массамыз үлкейіп, осындай әппақ болуы керек. Масса түсін өзгерткеннен кейін кез келген пайыздағы сүтті қосамыз, араластырамыз. Одан кейін иісі жоқ сұйық майымызды қосамыз. Сұйық майдың қыздар міндетті түрде иісі болмауы керек. Оны да жақсылап араластыра отырып, енді ұнды електен өткіземіз. Ұнға мен бірден қопсытқышты салып жібердім. Одан кейін жақсылап барлығын араластырамыз. Ингредиенттері видеоның астында жазулы тұр. Видеоның астына өтіп қарасаңыздар болады. Бізде осындай қоймалжың масса пайда болады. Енді массаны екі теңдей бөлікке бөліп аламыз. Бір бөлігіне өзіңізге ұнайтын какаоны қосамыз. Менде рахаттікі, одан да 2 ас қасықтан қосамыз. Екінші табамызға да 2 ас қасық ұн қосамыз. Өйткені екеуінің консистенциясы бірдей болу қажет. Барлығын жақсылап видеодағыдай осылай араластырып аламыз. 180 градуста жайменде пешімізді қыздырып бастаймыз. Формаға әдемілетіп бірінші 2 ас қасықтан, одан кейін 1 қасықтан осылай бір-біріне кезек-кезектен салып отырамыз. Менде форманың диаметрі 23 сантиметр. Барлығын жақсылап араластырып болғаннан кейін енді осылай видеодағыдай әдемілетіп өрнектерді жасайтын боламыз. Бізде осындай өте әдемі жолақтар пайда болады. 180 градуста 30-35 минут пісіріп аламыз. Пештен шығармас бұрын осылай тексеріп аламыз. Шыпыға жабыспаған болса, онда біздің бисквитіміз дайын деген сөз. Мінекей достар, енді кесіп көрейік. Өте әдемі, биік, жұп-жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін. Еш өкінбейсіздер. Сонымен қатар достар, қай қаладансыздар, комментарийға жаза кетсеңіздер. Сіздермен бірге болған Гаухар ас болсын.